Бұл тәуелсіздікті нығайту жолындағы өлшеусіз еңбегіміздің ширек ғасырлық белесін қорытындылайтын мерейлі сәт. Тәуелсіздікті баянды ету, оған қол жеткізуден де қиын. Мемлекеттігіміздің тұғырын мызғымастай нығайта түсу үшін бізге әлі талай өткелі күрделі, өтпегі көп бұралаң жолдардан өтуге тура келеді. Бұл елбасымыздың 2015 жылы 30 қарашадағы халыққа арнаған жолдауында тәуелсіз мемлекет атанғанымыздың 25 жылдығына аяқ басқалы тұрғанымызды айтқан сөзі болатын. Дәл осы үндеумен қазақ халқын алдағы кезеңде кездесетін сын қатерлерден мүдірмей өтуге шақырған еді. Аллаға шүкір, еліміздің тәуелсіздігіне міне 25 жыл. Бұл айтулы оқиға ғасырлар бойы қазақ халқының аңсаған арманы еді. Ұлы қазақ елі осы күнге жеткенше 300 жылға жуық бодандықтың бұғауында 70 жылдан аса кеңес одағының шырмауында болды. Тәуелсіз Қазақстан, тәуелсіздік. Бұл қасиетті ұғымды бүгінде ел жастары да жүрегіне мықтап тоқыған. Еліміздің ертеңі болған келешек ұрпаққа тәуелсіздіктің оңай келмегендігін насихаттау барысында түрлі игі шаралар өткізілуде. Бүгінгі өткізіліп отырған шара еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналып отыр. Бұл бүгінгі күнге ғана алғаш рет өткізіліп отырған шара емес. Бұл тәуелсіз елімізде 25 жылдығына арналған 25 жұлдызды іс-шара болып отыр. Біз осы тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнап 15-нен бүгінгі күнге дейін бірнеше іс-шараларды өткіздік. Күнделікті оқушылар мен мұғалімдердің арасында да іс-шаралар өткізіліп отыр. Сол сияқты күнделікті тәрбие сағаттары өткізіледі. Және спорт жарыстары да осы тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналып жатыр. Және мектептегі ақындар, ақын, жас ақын балалардың арасында да осы өлең оқудан да жарыс өткізілді. Мәнерлеп оқудан да жарыс өткізілді. Барлығы да осы тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналып отыр. Бұл енді біздің мақсатымыз осы артымыздан өсіп келе жатқан ұрпақтың біз тәуелсіздікке оңай қол жеткізбегенімізді білсін. Елін сүйсін, жерін сүйсін, осы тәуелсіздіктің тұғырын биіктетсін, нық етіп ұстап тұрсын, мына көк байрағымыз үнемі желбіреп тұрса екен деген мақсатта барлық жағынан балаларға нақты, анық, тереңірек түсініп бере берсе екен дейміз, білсе екен дейміз, олар одан кейінгі ұрпаққа жалғастырса екен, қаншама еңбекпен келгендігін дәріптесе екен деп, тіпті сол осы патриоттық әндерді де тіпті болмаған күннің өзі әнұранның өзін күнделікті біз таңертең келіп балаларға айтқызамыз. Соны кез келген жерде осы беріліп тұрып жүрегінің түбінен шығарып тұрып айтса екен деп сондай дәрежеге жетсе екен деп үйретеміз балаларды. Соңғы жүргізілген әлеуметтік сауалнама бойынша ел жастарының 80% өздерін патриот деп есептейді. Әрине, әркім әлінің келгенінше. Патриот болудың ортақ шарттары жоқ, бірақ пайым біреу. Ол отанды сүю және жүрегіңмен. Шынайы патриотизм ол ұлтыңның кешегісінде жатыр, яғни тарихыңды таны. Халқыңның үнінде жатыр, яғни ана тіліңде сөйле деген болатын. Елбасы Астана қаласындағы номері 64-ші лицейде өткен оқушылармен кездесуінде. Өзіңнің тарихыңды білмесең, ешқандай отаныңды сүйу деген мүмкін емес. Қазақ ана тілін білу керек. Ана тілін ардақтамаған, елін ардақтамаған адам. Мен айтып жүрмін ғой, өзімізбен өзіміз қазақша сөйлесуіміз керек. 25 жыл ішінде басқа халықтар ғасырлар бойы өткен жолдан біз де өттік. Аллаға шүкіршілік, елбасымыз 25 жыл бойы елін, халқын осы даңғыл жолмен әкеле жатыр. Еліміздің рухы күннен күнге көтеріліп келеді. Жалпы біз үшін тәуелсіздік азаттықтың алтын діңгегі, ұлттық өрлеудің ұлы күші. Тәуелсіз елдің қызы өжет, ұлы қайратты, халқы қаһарман. Бүгінгі тәуелсіз елдің бақытты ұрпақтары да елінің болашағына үлкен сеніммен қарайды. Барлығының көкейіндегі мақсат ортақ, ол сапалы білім алып, ұстаздарының артқан сенімін ақтап тезірек еліне қызмет ету. Ендеше елін сүйген егемен елдің ертеңі болар, жас жеткіншектердің отанына айтар алғысымен жылы лебізіне кезек берелік. Тәуелсіздік арман дедің, мен дарманда сол арманға жеттік, міне арман бар ма? Бірімізден біріміз айырылып адасқанбыз сан тарап ормандарда. Естімей енді елдің жылағанын, қайта құлап бостандық қалағанын, елбасының жолымен алға тартқан құтты болсын нұрлы жол нұр ағамның. Ел басқарған Нұрсұлтандай ағам бар, кең алқап жасыл жайлау далам бар. Ел бірлігін, ел тірлігін ойлаған ақ ниетті халық деген данам бар. Мен Баймолда Алмат осы бокс үйірмесіне қатысып жүрмін.
Өскен соң мен өз ағаларым сияқты Данияр Елеушінов немесе Серік Сапиев пен өзімнің ағам Бекзат Саттарханов сияқты болғым келеді. Елбасымыз айтқандай, отан маған не берді деп емес, мен отанға не бердім деген сауалнамаға жауап бере отырып, және де білім ала отырып, сол білімімді елдің қамы үшін, елдің көркемдеп дамуы үшін жұмсасам, онда бұл тәуелсіз елде менен асқан бақытты адам болмас еді деп ойлаймын. Мен өз елімнің дамуына үлес қостым деп айту маған әлі ерте шығар. Сондықтан қазіргі сәттен бастап елімнің болашағын дамыту үшін сапалы білім ал, ұстаздардың артқан сенімін ақтау мен үшін парыз деп ойлаймын. Мен өз елімнің патриотымын. Мен сабақтан бос уақытымда осында кеп денемді шынықтырамын. Мен осы тайкондо үйірмесінің арқасында мен өз денсаулығымның мықты болғанын қалаймын. Мен тәуелсіз мемлекеттің ұрпағымын. Себебі осындай бейбіт заманда өмір сүріп, осындай білім ордасында өзім білім алып, өзімнің өнерімді үйірмелермен ұштаудамын. Осындай мүмкіндіктерге еліме шексіз ризамын. Мен өз туған жерімді, өз туған елімді, әнұранымды, туымды, елтаңбамды қатты жақсы көремін. Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын! Айтулы мереке қарсаңында қаламыздың номері 167-ші орта мектеп оқушыларының қатысуымен елімнің бақытын тербеткен тәуелсіздік атты тәрбие сағаты өтті. Шараға 90 оқиғасының куәгерлері мен өнер иелері де қатысты. Ұлттық өнерімізді дәріптеу мақсатында ұзақ жылдар бойы ұстаздық еткен дәстүрлі әнші Сәуле Жампейсова шәкірттерінің болашағы жарқын екенін айтты. Бүгінгі ұйымдастырылып отырған шараның бүгінгі жас ұрпақ үшін берері әрине мол. Себебі тәуелсіздіктен асқан, тәуелсіздіктен артық ол маңызды ешнәрсе жоқ. Себебі қаншама ғасырлар бойы біздің бабаларымыз армандаған тәуелсіздікке бүгінгі ұрпақ біздер жетіп отырмыз. Мінекей 25 жылдың ішінде қаншама жасампаз істер жасалынды. Мен өзім айтады ғой, екі ғасырдың куәсіміз дегендей. Жарты өмірім кеше кеңес дәуірінде өтті. Одан бергі жарты өміріміз мінекей 25 жыл тәуелсіз Қазақстанда жасап келеміз. Бүгінгі ұрпақ өте бақытты. Біздің кезімізде шын айту керек, мұншалықты еркіндік болған жоқ. Кеше кеңес дәуірі кезінде біздер сол кездің жастары болдық қой. Біздер қолымызға домбырамызды алып, өз тілімізде сөйлеп тұрған кезде өзге ұлт өкілдері болды бізге басқаша көзқараспен қарайтын. Бүгінде бәрі керісінше. Мінекей бүгінгі заманның жастары, тәуелсіз Қазақстанның жастары өте бақытты. Қай жағынан болмасын, даңғыл жол ашылып жатыр. Білім алуға, өнерін көрсетуге, спорт саласында болмасын. Мінекей бүткіл әлемге шығуға мүмкіндік бар бүгінде. Осыны бізге Алла Тағала берді. Бабаларымыздың арманына біз жеттік. Сондықтан біздер бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның адамдары өте бақыттымыз деп айтамыз. Осы күнге жеткізген кешегі біздің бабаларымыздың қанымен жеткен мынау кең байтақ даламызды қорғап қалған ақнайзаның ұшымен, ақбілектің күшімен бабалардың арқасы, олардың қалдырған бізге аманаты. Осы аманатты әрбір қазақ баласы өзінің жанына шүберектей жүрегінің түбіне сақтауы керек. Оған қиянат еш уақытта жасамау керек. Ол үшін бәріміз бір үйдің баласындай, бір қолдың саласындай, Төле би бабамыз айтқандай, бірлікте өмір сүруіміз керек. Мінекей бірлігі жарасқан Қазақстан елі бүгінде үлкен белестерге шығып келе жатыр. Соны жасап келе жатқан бүгінгі жасампаз халық және жастарымызға сенеміз. Осы жастарымыз біздің болашағымыз. Ертең елімізді, тәуелсіз Қазақстанымызды бұдан да биіктерге алып шығады деп сенемін. Қазақстан жылдан жылға күн шыға, қауызы ашылып, жан-жағына әдемілік, сұлулық сыйлайтын исі жұпар гүлдей жайнап құлпыруда. Енді ұрпақтың мақсаты мол біліммен қаруланып, кең байтақ жерімізді теріс пиғылды басқыншылардан қорғау. Ынтымағымыз жарасқан, бірлігі мықты ел болу сіз бен бізге тікелей қатысты. Ендеше Алла Тағаладан тәуелсіздігіміздің мәңгілік болуын тілейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.